Қайырлы күн достар, сіздермен бүгін үй жағдайында осындай керемет тоқаш дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге мынадай ингредиенттер қажет болады. Барлығын описаниеде толық көрсетіп өтемін. 250 грамм жылытылған сүтіміздің үстіне 7 грамм аштығымызды салып, оның үстінен 1 немесе 2 қасық қантымызды салып, жақсылап қант ерігенше араластырып алатын боламыз. Енді оның үстінен 1 немесе 2 қасық ұнымызды салып, аштығымызды осылай дайындап алатын боламыз. Яғни біздің аштығымыз активны ма, активны емес па, жұмыс жасай ма, соны тексеру үшін біз осылай аштығымызды дайындап алатын боламыз. Міндетті түрде жақсылап араластыру керек. Енді осы аштығымызды жылы жерге 15-20 минут, тіпті жарты сағатқа жылы жерге қойып қоятын боламыз. Менде жарты сағат өткеннен кейін міне аштығымның осылай активны екеніне көзім жетті. Осылай дайындап алдым. Енді оның үстінен қалған қантымызды салып араластыратын боламыз. Жақсылап араластырып алдым. Оның үстінен жарты шай қасық тұзымды, жұмыртқаның толық бір данасын және екінші данасының ағын салып алып араластырып алдым. Сарысын біз осы тоқаштардың үстіне жағуға алып қалатын боламыз. Міндетті түрде осылай жақсылап араластырып алыңыздар. Қантым жақсы араласу керек. Міне енді оның үстінен 3 граммдай ванилинді салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Өте жұмсақ қамыр дайын болады бізде. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Үйіңіздегілерге ұнайды деген ойдамын. Енді оның үстінен ұнымызды жаймендеп аз-аздан салатын боламыз. Барлығын бірден салып жіберуге болмайды. Қамырымыздың құрамына қарай, араласуына қарай ұнды салатын боламыз. Біз бұл жерде жұмыртқамыздың көлеміне байланысты ұнды салатын боламыз. Менде жұмыртқаларым өте үлкен болғандықтан менде ұнымның барлығы кетті. Негізінде 550 граммдай ұн қажет болады, бірақ жұмыртқам үлкен болғандықтан 550-600 граммдай ұн кететін болады. Менде 600 граммдай ұн кетті. Енді қамырымызды осы жақсылап бірінші лопатканың көмегімен, одан кейін қолдың көмегімен араластырып аламыз. Егер де сізде үйіңізде миксер болатын болса, онда миксермен де дайындауға болады. Енді оның үстінен осы қамырымыз дайын болғаннан кейін жақсылап сарымайымызды біртіндеп жаймен салып, осылай видеода көрсетілгендей етіп қамырымызды илеп алатын боламыз. Ешқандай да артық ұн қосудың қажеті жоқ. Мына видеода көрсетілгендей қамырымыз дайын болу керек, яғни қолымызға жабысқақ, липкий дейді, сондай болу керек. Енді ыдысымызды аздап майлап алып, қамырымызды жылы жерге көтерілуге 1,5-2 сағатқа қойып қоятын боламыз. Бетін жақсылап жабыңыздар. Ешқандай жел келмеу керек. Оның үстінен жақсылап жауып жылы жерге қоямыз. Енді мана айтылғандай жұмыртқамыздың бір сарысының үстіне 1 ас қасықтай сүт қосып бетіне жағуға дайындайтын боламыз. Дайын болған қамырымызды алып, әр қайсысын мен 60 граммдай, яғни 60 граммдай тоқаштарға бөліп алдым. Міне дәл видеода көрсетілгендей барлығын өлшеп алдым. Барлығы бірдей көлемде, өлшемде шығу үшін мен осылай таразыны пайдаландым. Енді тоқаштарымызды әрқайсысын алып, осылай дөңгелектеп, өзіңізге қажет формада жасап алсаңыздар болады. Енді менде осындай дөңгелек форманы қылып жасауды жөн көргендіктен осылай әдемілеп дөңгелектеп алдым. Қамырым өте жабысқақ болғандықтан қолымды кішкене майлап алдым. Қамырларым осылай дайын болды, тоқаштарым. Енді оны расстойкаға 15-20 минутқа, тіпті жарты сағатқа көтерілуге қойып қойсаңыздар болады. Енді оның үстінен жұмыртқамызды жағып, әдемі түсірең беру үшін осылай барлығын біркелкі етіп жағып шықтым. Егер өзіңізге қажет ұнап жатса, үстінен күнжіт сепсеңіз де болады, мак сепсеңіз де болады. Әдемі тоқаштар ұнайтындай ұнап жатса. Ал мен ешқандай ештеңе сеппей, тек қана жұмыртқаны жағып алдым. Міне енді алдын ала қыздырылған пеште 180-200 градус пеште, яғни пешіңіздің қыздырылуына байланысты салып
15-20 минут, тіпті 25 минутқа пісіріп аласыздар. Менде осындай өте жұмсақ осындай тоқаштар дайын болды. Отбасымызға өте қатты ұнады. Міндетті түрде тез-тезден жасап тұратын боламыз. Міне дәл осындай видеода көрсетілгендей әдемі, керемет, дәмді болып шықты. Егер сізге өзіңізге тәтті ұнайтын болса, қантын көп те қоссаңыз болады, немесе осындай құраммен жасасаңыздар өте керемет шығады.